Елімізде сәлемдеме енді жаңартылған бөлімшелерде берілетін болды. Бүгін бірқатар облыстармен Қарағанды және Алматы қалаларында Қазпоштаның жетілдірілген 102 бөлімшесі ашылды. Ашылу салтанатына Алматы қаласының әкімі Бауыржан Байбек пен Самұрық Қазына қорының басқарма төрағасы Өмірзақ Шүкеев арнайы қатысты. Бұдан былай тұрғындардың кезекте уақыт жоғалтпастан кез келген қызмет түрін оңай алуға мүмкіндігі бар. Жаңартылған бөлімшелерде пошта және қаржы қызметтерін көрсету залы, операциялық терезелердің саны біршама көбейген. Тұтынушыларға жайлы жағдай жасау үшін жобаға Самұрық Қазына қоры 4 миллиард теңге бөліпті. Сондай-ақ биыл тәулік бойы жұмыс істейтін пост 24 өзіне өзі қызмет ету аумағы ашылды. Жаңғырту бұл тек күрделі жөндеуден өткізу емес, сонымен қатар технологиялық құрамның жаңартылуын көздейді. Тағы бір айта кетерлігі, операциялық бөлмелердің ауқымы 9000 шаршы метрден 19000 шаршы метрге дейін ұлғайтылған. Жұмыс бүгін жүріп жатыр. Сондай-ақ жылдың аяғына шейін тағы 54 ашамыз. Сосын 2 жылдың ішінде тағы 298 осындай бөлімше ашамыз. Бұл қандай жұмыс? Біздің азаматтарымыз өте ыңғайлы кезексіз қызмет алу. 10-15 минуттың ішінде барлық қызметтерді алып кету. Пенсия сұрақтары болсын, мынау сәлемдеме сұрақтары болсын, мынау коммуналдық төлемдер болсын. Бұл Алматыдағы жөндеуден өткен әзірге 4-ші бөлімше. Ал болашақта тағы 18-і жаңартылатын болады. Жалпы Алматыда Қазпоштаның 97 бөлімшесі, ал республика бойынша 3473 бөлімшесі бар екен. Оның 78% ауылдарда ашылған. Есте болса, бұған дейін жаңартылған бөлімшелер Ақтөбе, Атырау, Орал, Қызылорда қалаларында ашылған еді. Жылына пошта қызметкерлері Қазақстан бойынша 236 миллионнан астам хат, сәлемдеме мен газет, журнал жеткізеді.